Атамекен өнер ордасында Вена бала қайырымдылық концерті өтті. Аталмыш концертте Батыс Қазақстан облысы Атамекен эстрадалық симфониялық оркестрінің сүйемделуімен Штраус, Пучини, Чайковский, Хачатурин секілді әйгілі музыкалыптарының өшпес шығармалары орындалды. Өнер ордасының директоры Бауыржан Халиолланың айтуынша, билеттен түскен қаражаттың бір бөлігі су тасқынан зардап шеккендерге көмек ретінде беріледі. Облыстық симфоникалық оркестр бұл есеперу кешін жоспар бойынша өткен жылдың соңында өткізу тиісет. Алайда белгілі бір жағдайға орай кейінге шегерілген. Ұжым ақылдаса келе концертті осы уақытта өткізуді шешкен. Себебі түскен қаражаттың бір бөлігі тасқын судан зардап шеккен мұқтаж отбасыларға беріледі, дейді Атамекен өнер ордасының директоры Бауыржан Халиолла. Біз ұзақ ойландық, мүмкін мынандай жағдайда ел қиналып жатқанда концерт кейінге шегереміз бе, уақытын өзгертеміз бе деп. Бірақ ақылдасып ойлана келе, аз да болса қарлығаштың қанатымен су тасығандай көмегіміз біздің жаңағы елге тигізген пайдамыз болсын деп осы концерттен түскен қаражаттың бөлігін сол зардап шеккен отбасыларына, әсіресе егер ішінде болып жатса біздің атамекеннің қызметкерлері, әріптестеріміздің ішінде болып жатса соларға азды көпті қаржылай көмектессек деген тоқтамға келдік. Халық симфоникалық оркестрдің бұл кешін асыға күткен. Залылық толы. Өнер жұмы көрерменнің көңілінен шығу үшін тырысып бақты. Концертке әлемдік туындылар орындалып, бишілер де өнер көрсетті. Осылайша біз халыққа қолда көрсеткіміз келеді. Жалпы қиын жағдайда концерттер беріліп, демеушілер тартылып, түрлі табиғи апаттардан зардап, шеккен топтарға көмек көрсету үшін қаражат жиналатын әлемдік тәжірибе. Тарихымызға көз жүгіртсеңіз, Ұлы Отан соғыс жылдарында жүздеген, тіпті мыңдаған шығармашылық музыкалық ұжымдар госпитальдарда майдан шебін аралап, концерттер беріп, жауынгерлердің рухын көтеріп, концерт ұйымдастырылған. Бұл шарада сол игі істердің жалғасы іспеттес. Естеріңізге сала кетеміз, облыста төтенше жағдайға байланысты мәдени шараларды өткізу уақытша кейінге қалдырылды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақпарат агенттігінің тілшісі.